Рахмет, құрметті Ерлан Жаханұлы. Менің сұрағым мәдениет және ақпарат министріне, құрметті Аида ғалымқызы. Менің қоятын сұрағым мынау, мемлекеттік ақпараттық саясатты жүргізу үшін бюджеттен бөлінетін қаражатқа байланысты. Жалпы осы мемлекеттік ақпараттық саясат жүргізу үшін бюджеттен 2024 жылы 62 миллиард теңгеден астам қаржы, 25 жылы 66 миллиард теңгеден астам қаржы, 26 жылы 67 миллиард теңгеден астам қаржы қарастырылған деген мәлімет бар біздің алдымызда. Енді аталған қаржылар беріледі бұқаралық ақпарат құралдарына, ал сол бұқаралық ақпарат құралдары қазынаның қаржысынан ұлттық құндылықтар мен мемлекеттің мүддесіне лайықты насихаттап жатыр ма деген бас сауал бар. Неге? Өйткені қазір түрлі YouTube арналар бар, басқа да жеке топтар бар, әлеуметтік желіде авторлар бар. Сол азаматтардың жазған материалы, шығарған бейнематериалы жүздеген мың миллиондаған просмотр жаңа көрілім алады. Сәйкесінше қоғамдық пікір туғызады. Ал осы мемлекеттің қаржысын алған бұқаралық ақпарат құралдарының материалдары аталғандай үлкен аудиторияға ие ма деген сауалды қойғым келеді сізге. Бұл енді бәсекелестік мәселесіне де қатысты. Мемлекет басшысы айтқан еді, бұқаралық ақпарат құралдары бәсекеге қабілетті және еркін болу керек деп. Және аталған қаражатты бұқаралық ақпарат құралдарына беретін кезде мынау қаржыны беру механизмі қаншалықты ашық және әділетті жүзеге асатын сұрағым келеді. Бұл бір. Екіншісі, мынау журналистердің, әсіресе тележурналистердің әбден жанына батқан мәселе рейтинг. Біздің елде рейтинг өлшейтін жалғыз компания бар, жекеменшік. Ол 100 мыңнан астам тұрғыны бар елді мекендердің халқы қандай телеарнаны, қандай бағдарламаны көріп отқанын есептейді. Сәйкесінше ауылдар, аудандар есептен тыс қалады. Салдарынан анайы сөз айтып айтысатын, эфирде жаға жыртысатын, ауыздарына ағит кіріп көге шыққан жастарды насихаттайтын тележобалар құдды бір тұтас ел тапжылмай көретіндей сипатқа ие. Бірақ өлшем Қазақстанның барлық аймағын қоса жасалса, әлгі жобасымақтар жолда қалар еді деп ойлаймын. Осы медианарықтағы рейтинг өлшемінің мәселесін қалай реттемексіздер? Осы екі сауалға жауап берсеңіз. Аида ғалым. Рахмет, Нартай Аралбайұлы. Сұрағыңызға, мемлекет өз азаматтарының ақпараттық қолжетімділігін қамтамасыз ету керек. Ол жұмыс біздің өзіңіз айтқандай мемлекеттік тапсырыс шеңберінде мемлекеттік және жекеменшік бұқаралық ақпарат құралдары арқылы ұйымдастырылады. Оның ең басты басымдығы ол халқымызға, еліміздің барлық экономикасының барлық саласындағы жұмыстар мен саясатын жан жақты қолжетімді, жан жақты жеткізу. Сондықтан енді әр көрерменнің талғамы әр түрлі ғой. Сондықтан біз мемлекеттік тапсырысты жаңағы өзіңіз айтқан жаңағы жаппай сынау мәселесі, я болмаса ойын жаңағы сатира, жаңағы ойын қызықты бағдарламаларға жаңа кеңінен жұмсай алмаймыз, өйткені бізге халыққа өзіміздің өткізіп атқан мемлекеттік саясатты жеткізуге біз мүдделіміз. Сондықтан әрине бәсекелеге көптеген бағдарлама сол себептен бәсекеге қабілетті емес, бәсекеге қабілетті емес болып атады. Сондықтан бірақ біздің басты мемлекеттік бұқаралық ақпарат құралдарымыз біз жаңа өзіңіз айтқан рейтингті қуаламайды. Біз нақты сол халыққа тиімді, халыққа керекті ақпаратты таратып отырамыз. Ал енді рейтинг мәселесі ол нарық анықтайтын дүние. Шынымен де біз оған араласпаймыз, десе де біздің жаңағы мемлекеттік тапсырыстың тиімділігін арттыру үшін өздеріңізге келіп отырған заң жобасында біз ол мәселеде қарастырылған, ол гранттық қаржыландыру мәселелерін біз көздеп отырмыз. Ол өз себебін, өз тарапында сол бәсекелестікті арттыруға өз септігін тигізетін болады.